Сәлем, құрметті оқушылар! Сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 100-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы таңдап алу тәсілімен шығарылатын комбинаторикалық есептер. Бірінші есеп. Арман кемпір қосақтың суретін салды. Оның бояу жиынтығында 7 түс бар. Алдымен ол 2 түсті таңдағысы келді. Жиынтықтан бояудың 2 түсін неше тәсілмен таңдауға болады. Бұл жерде барлығы арманда 7 түс бар. Оларды мен сандармен белгілеп көрсетем. Бірінші түс. Мысалы, ол көк түс болуы мүмкін. Екінші түс. Ол қызыл түс болуы мүмкін. Сол сияқты. Үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы, және жетінші. Осылай бір жеті түсі бар екен. Енді екеуден оларды құрастыру керек біз, сонда барлығы қанша жиынтық пайда болады. Ең алдымен бірінші түспен екінші түсті қолданамыз. Одан кейін бірінші түспен үшінші түсті қолданамыз. Бірінші түспен төртінші түс. Бірінші түспен бесінші түс. Бірінші түспен алтыншы түс. Және бірінші түспен жетінші түсті қолданамыз. Енді бұл бірінші бірді қолданғанда, яғни бірінші түсті қолданғанда. Енді мен екіден бастайым. Екімен үшті. Екімен бірді деп аламайым, себебі мен бірмен екіні алып қойдым. Екімен үшті таңдаймын. Екімен төртті таңдаймын. Екімен бесті таңдаймын. Екімен алтыншы түсті таңдаймын. Және екімен жетінші түсті таңдаймын. Енді біріншісін үштен бастайық. Үшпен төртті таңдаймын. Үшпен бесті таңдаймын. Үшпен алтыны таңдаймын. Үшпен жетіні таңдаймын. Енді төртпен. Төртпен бесті таңдаймын. Төртпен алтыны таңдаймын. Төртпен жетіні таңдаймын. Болды, келесі беспен таңдаймын. Беспен алтыны таңдаймын. Беспен жетіні таңдаймын. Енді алты. Алтымен жетіні таңдаймын. Жетімен уже біз барлығын таңдап қойдық, оны жазбаймыз. Жетімен алты, жетімен бес, жетімен төрт, жетімен үш, жетімен екі, жетімен бір, барлығын біз қолдандық. Сонда енді осылардың санын шығарайық. Мына жерде алты жиынтық пайда болды. Мына жерде бес жиынтық пайда болды. Төрт жиынтық, үш жиынтық, және екі, бір жиынтық. Осылардың санын қосамыз. Алтыға қосамын бесті, оған қосамын төртті, оған қосамын үшті, оған қосамын екіні, және қосамын бірді. Сонда барлығы 21 жиынтық пайда болады. Келесі екінші есеп, тапсырманы орында А нұсқасы. Егер сандарда жазуда цифрлар қайталанбайтын болса, онда 1, 2, 3 цифрларынан қанша екі таңбалы сан құрастыруға болады. Жалпы берілгені 3 цифр. 1, 2 және 3. Осыларды пайдаланып, екі таңбалы санды жазамыз. Бірінші санымыз 12 болсын. 13 болсын. Енді 2-ден бастайық. 21 және 23. Енді 3-тен бастайық. 31 және 32. Сонда барлығы 6 екі таңбалы сан. Жауабы 6 екі таңбалы сан. Келесі Ә нұсқасы. Егер сандарды жазуда цифрлар қайталанбайтын болса, онда 1, 2, 3, 4, 5 цифрларынан қанша екі таңбалы сан құрастыруға болады. Бұл жерде енді 5 цифр бар. Ең бірінші 1-ден бастап жазайық бәрін. 12 болады, 13 болады, 14 және 15. Енді 2-ден бастайық. 21, 23, 22-ні алмаймыз, қайталанбау керек. 24 және 25. Енді 3-ден бастаймыз. 31, 32, 34
және 35. Келесі 4. 41, 42, 43, 45. Келесі 5-ден басайық. 51, 52, 53 және 54. Сонда барлығын санайтын болсақ, 22 таңбалы сан жазуға болады екен. Жауабы 22 таңбалы сан. Келесі үшінші есеп тапсырманы орында 100 метрге жүгіруден финалға Арман, Серік және Нұрлан шықты. Оларға жүлделі орындар берудің мүмкін нұсқаларын ата. Барлығы 3 орын бар. Бірінші орын, екінші орын және үшінші орын. Бірінші нұсқасында Арман бірінші орын алатын болса, Серік екінші орынды алады. Ал Нұрлан үшінші орынды алады. Ал екінші нұсқасында Серік егер бірінші орынды алса, Арман екінші орынға ауысады деген сияқты жалпы қанша нұсқа бар, соны табу керекпіз. Ең бірінші, Арман бірінші орынды алды. Серік екінші орынды алды. Ал Нұрлан үшінші орынды алды. Енді екінші нұсқада. Тағы да Арман бірінші орынды алсын. Ал Нұрлан екінші орынды алсын. Серік үшінші орынды алсын. Келесі үшінші нұсқа. Бұл жерде Серік бірінші орынды алсын. Ал Арман екінші орынды алсын. Нұрлан үшінші орынды алсын. Келесі төртінші нұсқа. Серік тағы да бірінші орынды алсын. Енді бұл жерде Нұрлан екінші орынды алсын. Ал Арман үшінші орынды алады. Енді Нұрлан бірінші орынды алсын. Серік екінші орынды алсын. Ал Арман үшінші орынды алсын. Ең соңғы, алтыншы нұсқа. Нұрлан бірінші орынды алады тағы да. Арман екінші орынды алады. Ал Серік үшінші орынды алады. Сонда жалпы алты нұсқасы бар екен. Келесі төртінші А есебі таңдап алу тәсілімен орында Әлия жексенбі күні әжесіне, құрбысына және сіңілісіне барып қайтпақшы. Ол баруды қандай ретпен ұйымдастырады? Дәптеріңе таңдап алу нұсқаларын жаз. Дәптеріңе мүмкіндіктер тармағы сұлбасын толтыр. Әлия, бірінші тармақ дейік мынаны. Бірінші, ең бірінші әжесіне барады. Одан кейін құрбысына барады. Ең соңында сіңілісіне барады. Бұл бірінші нұсқа. Енді екінші тармаққа екінші нұсқан жасам. Ол бірінші әжесіне барады, екінші сіңілісіне барады, одан кейін құрбысына барады. Бұл екінші мүмкіндік. Енді үшінші тармақ бойынша ол бірінші құрбысына барады, құрбысынан кейін әжесіне барады, әжесінен кейін сіңілісіне барады. Енді төртінші тармақ бойынша ол құрбысына барғаннан кейін сіңілісіне барады, ең соңынан әжесіне барады. Енді келесі тармақ, бесінші тармақ бойынша ол бірінші сіңілісіне барады, одан кейін әжесіне барады, соңында құрбысына барады. Тағы бір әдіс, ол сіңілісіне барғаннан кейін құрбысына барады, соңында әжесіне барады. Сонда барлығы алты түрлі жолмен барады екен.
келесі 4-ші ә есебі нұсқаларды таңдап алуға есептер құрастыр, оның шешуін жаз, мүмкіндіктер тармағын пайдалануыңа болады. Мысал ретінде әнге барады, биге барады және домбыраға барады деп алайық. Ең алдымен әнге барсын, одан кейін биге барсын, 3-ші домбыраға барсын. Бұл 1-ші нұсқа, яғни 1-ші тармақ. Келесі 2-ші нұсқа бойынша 1-ші әнге барсын, сосын домбыраға, ең соңынан биге барсын. Бұл 2-ші тармақ. Енді 3-ші. Ең алдымен биге барсын, сосын әнге барсын, соңынан домбыраға барсын. Енді 4-ші тармақ бойынша 1-ші биге, сосын домбыраға, соңынан әнге барсын. Келесі 1-ші биге барсын, биден кейін әнге барсын, соңынан домбыраға барсын. Бұл 4-ші емес 5-ші нұсқа. Келесі 6-ші тармақ бойынша 1-ші биге, сосын домбыраға, соңынан әнге барсын. Міне, сіздерде осылай мүмкіндіктер тармағын құрастырсаңыздар болады. Келесі 5-ші есеп, кесте құрып тапсырманы орында. Би үйірмесіне Арман, Серік, Ерлан, Нұрлан, Дана, Айна, Әлия, Маржан қатысады. Ұлдар мен қыздар қандай би жұптарын құра алады? Ұлдардың есімдерін көк түспен, ал қыздардың есімдерін қызыл түспен сызайық. Сосын оларды жеке-жеке қазір құрастырамыз. Ең бірінші Арман мен Дана жұбы. Енді тағы да Арманнан бастайық. Арман мен Айна. Үшінші, тағы да Арманнан бастайық. Арман мен Әлия. Төртінші жұп. Арман мен Маржан болсын. Енді 5-ші Арман барлық қыздармен жұп болды. Енді Серік. Серік пен Дана. Серік пен Айна. Жетінші Серік пен Әлия. Сегізінші Серік пен Маржан. Келесі 9-ші жұп, 3-ші балаға байланысты Ерлан мен Дана. Келесі 10-ші жұп, Ерлан мен Айна. Он бірінші жұп, Ерлан мен Әлия. Келесі 12-ші жұп, Ерлан мен Маржан. Келесі 13-ші жұп, Нұрлан, Нұрлан мен Дана. Он 14-ші жұп, Нұрлан мен Айна. Келесі 15-ші Нұрлан мен Әлия. Келесі 16-ші Нұрлан мен Маржан. Сонда
16 би жұбы құра алады екен. Келесі 6-шы есеп, кесте бойынша өрнектер құрып, олардың мәнін тап. Д-ның және С-ның орнына берілген сандарды өрнекке қойып есептейміз. Бірінші өрнекте Д-ның орнында 45146 тұрады. Қосылған С-ның орнында 648. Көбейту 3 болады. Тең бірінші амал көбейту болады. Сонда 648-ді көбейтеміз 3-ке. 8 жердегі 4-ім 24, 2 ойда. 4 жердегі 3-ім 12, ойдағымен 14, 1 ойда. 6 жердегі 3-ім 18, ойдағымен 19, сонда 1944. Сонда 45146 қосылған 1944. Бағанды түрде қосамыз 45146-ға. Қосамыз 1944-ті. Алтыға 4-ті қосамын, 10 болады, 1 ойда. 4-ке 4-ті қосамын, 8 ойдағымен 9. 1-ге 9-ті қосамын, 10, 1 ойда. 5-ке 1-ді қосам, 6 ойдағымен 7. Және 4-тің өзі түседі. Сонда 47090 болады. Келесі. Д-ның орнында 9825 тұрады. Азайту жақшаның ішінде С 986, азайту 369. Бірінші жақшаның ішін орындаймыз. 986-дан, яғни бұл бірінші амал. Азайтамыз 369-ды. 6 9-ға жетпейді, бір қарыс сұраймын. 16-дан 9-ды азайтамын, 7 қалады. 8-ден бір қарыс сұрадым, 7 қалды. 7-ден 6-ны аламын, 1 қалады. Енді 9-дан 3-ті азайтамын, сонда 6 қалады. 617 болады. Сонда 9825 азайту 617. Бағанды түрде азайтамыз. 9825 азайту 617. 5 7-ге жетпейді, бір қарыс сұраймын. Сонда 15-ден 7-ні аламын, 8 қалады. 2-ден бір қарыс сұрадым, 1 қалды. 1-ден 1-ді аламын, 0 қалады. 8-ден 6-ны аламын, 2 қалады. Және 9-ның өзі түседі. Сонда 9208 қалады. Келесі үшінші өрнегіміз. Д-ның орнында 6959. 6959. Оған көбейтемін 3-ті. Және қосамын. С-ның орнында 473. Оған көбейтемін 2-ні. Бұл жерде көбейту амалы бірінші орындалады. Сонда 6959-ға көбейтемін 3-ті. 9 жердегі 3-ім 27, 2 ойда. 5 жердегі 3-ім 15, ойдағымен 17, 1 ойда. 9-ға 3-ті көбейтем 27, ойдағымен 28, 2 ойда. 6-ға 3-ті көбейтем 18, ойдағымен 20. Сонда 20877 шығады. Енді қосу демізде келесі амал. 473-ге көбейтеміз 2-ні. 3-ге 2-ні көбейтемін 6, 7-ге 2-ні көбейтем 14, 1 ойда. 4-ге 2-ні көбейтем 8, ойдағымен 9. Қосу 946 болады. Енді осы екеуін қосам. 20877-ге қосамын 946-ны. Сонда 7-ге 6-ны қосам. 13, 1 ойда. 7-ге 4-ті қосам, 11 ойдағымен 12, тағы 1 ойда. 8-ге 9-ді қосамын, 17 ойдағымен 18, 1 ойда.
0 ойдағымен 1 және 2-нің өзі түседі. Сонда 21823 деген жауап шығады. Келесі 7-ші есеп, есепте және тексер. 568900-ге 548-ді қосамыз, сонда 569448 шығады. Тексеріп көрсекте, сол бастапқы 568900 шығады екен. Келесі 2-ші есеп, 80002-ден 54860-ты азайтамын. Сонда 25142 шығады. Енді тексеріп көретін болсам, сол бастапқы 80002 шығады екен. Келесі 123-ке 435-ті көбейтемін. Бағанды түрде көбейтетін болсам, 53505 деген жауап шығады. Енді 53505-ті 435-ке қайтадан бөлемін. Сонда бастапқы 123 деген жауап шығады екен. Келесі 2065-ке 289-ды көбейтеміз. Сонда 596785 деген сан шығады екен. Тексеру үшін 596785-ті 289-ға қайтадан бөлемін. Сонда 2065 шығады. Яғни бұл бастапқы жауап. Келесі 34216-ға 329-ды бөлемін. Сонда 104 деген жауап шығады. Ал енді тексеру барысында 104-ті 329-ға көбейтеміз. Сонда бастапқы 34216 деген жауап шығады. Келесі 4300-ді 25-ке бөлеміз. Сонда 172 деген жауап шығады. 172-ні 25-ке көбейтетін болсам, бастапқы 4300 деген жауап шығады. Келесі 8-ші есеп, ойлан және жауап бер. Айна, Әлия, Дана, Бану және Құралай гүлдердің суретін салды. Олар көк, қоңырау гүл, қызыл қызғалдақ, сарғалдақ, қызыл қалампыр және сары нәркестің суретін салды. Енді сұрақ. Айна мен Әлия бірдей гүлдерді бейнеледі. Таба береге. Айна мен Әлия, олар бірдей гүл дегеніміз сарғалдақ пен қызғалдақ. Екеуі бір гүл, бірақ түстері әртүрлі. Біреуінікі сары, біреуінікі қызыл. Келесі, ал Әлия мен Құралай өздерінің гүлін бір фломастермен бояды. Яғни түстері бірдей дейді. Әлияның қызыл болатын болса, Құралайдың да қызыл. Келесі, Айна мен Банудың гүлдері сары болды. Айна мен, сарғалдықтың түсі сары, және Банудың сары нәркес. Келесі қыздардың әр қайсысы қандай гүлдің суретін салды. Айна сарғалдақтың, Әлия қызыл қызғалдақтың, Дана көк қоңырау гүл, Бану сары нәркес, ал Құралай қызыл қалампырдың суретін салды. Келесі 9-ші есеп, тапсырманы орында. Әлияға математика, қазақ тілі және жаратылыстану сабақтарынан үй тапсырмасын орындау керек. Кез келген ретпен үй тапсырмасын орындау ретінің неше нұсқасы бар? Математика сабағы, қазақ тілі сабағы және жаратылыстану сабағы. Жалпы 3 сабақ бар. Енді бірінші нұсқасы. Бірінші математиканы орындасын, қазақ тілін орындасын және жаратылыстануды орындасын. Енді екінші нұсқа. Бірінші математиканы, сосын жаратылыстануды, соңынан қазақ тілін орындасын. Енді үшінші нұсқа. Бірінші қазақ тілін орындасын, сосын математиканы, соңынан жаратылыстануды орындасын. Енді төртінші нұсқа. Бірінші қазақ тіліні, сосын жаратылыстануды, соңынан математиканы орындасын. Келесі 5-ші нұсқа. Бірінші жаратылыстануды, математиканы, сосын соңынан қазақ тіліні орындасын. 6-ші нұсқа. Жаратылыстануды, қазақ тіліні, соңынан математиканы орындасын. Сонда барлығы 6 нұсқа болады екен. Сонда ол 6 түрлі тәсілмен үй жұмыстарын орындайды екен. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Менің келесі сабақтарымды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.